театр. Адамның өзін-өзі сахнадан көріп, өзін-өзі түсінетін орын деген екен. Осы сахна кино өнерін саңлағы Шәкен Айманов. Я, қазіргі таңда осы қызы қуанышқа, мұңға толы, әртүрлі шаттыққа толы. Осындай әлемде өнер көрсетіп жүрген жас актриса Айгерім Сыйлықова бүгін бізде қонаққа келіп қалды. Қош келдіңіз, Айгерім. Қош көрдік, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Айгерім, жалпы осы театр жөнінде айта кетейік, ең алдымен. Театр енді ол бізде үлкен әрі киелі орын болып саналады, иә? Осы сахнада өнер көрсетіп келесіз. Қашан бастадыңыз, қалай келдіңіз, сол жөнінде тоқтала кетсек? 2014 жылы жастар театры құрылған болатын, ол кезде әуесқой болды. Сол театрдың құрамына 2015 жылы келдік. Мектеп қабырғасынан бастап сол театрда өнер көрсеттік, ауыл аудандарды аралап, ол жерде әуесқой болғандықтан әртүрлі оқушылар, студенттер де қатысты. Сол жерден іріктеліп 2018 жылы бізді Келекешұлы Берік ағамыз марқұм сол кісі көріп, 3-4 актер-актрисаны таңдап театрға алды. 2018 жылдан бастап театрда қызмет қылып жүрміз. 4 жылдай уақыт. 2019 5 жылға, иә. 5 жылдай уақыт десек те болады, иә. 2019 жылы ресми түрде Махамбет театрының жанынан жастар театры құрылды. Қазіргі таңда 2 театрда да бірдей қызмет қылып жүрміз. Керемет. Енді қазір жалпы осы театр өнері қазіргі таңда қалай дамуда? Қазір енді білесіз, иә, әртүрлі техниканың дамуы, жалпы қазіргі жыл дамуды көптеген өзгерістер болды. Соған сай театрдың деңгейі қандай қазіргі таңда? Қазіргі таңда енді біз келгелі бері байқағаным біраз пайызға өсті көрермен саны. Себебі жастар қызығушылық таныта бастады театрға. Бізде бармыз, бізде көреді. Енді жастардың көбі бізде белсенді әлеуметтік желілерді. Соған орай жақсылап жарнама жасауға тырысамыз. Ол өзіміздің жеке басымыз үшін емес, театрдың көрермен санын арттыру үшін. Осы өзіміздің облысымызда. Негізі деңгей де көрермен санын да артып келеді. Қазір енді өзіңіз айтып отырғаныңыздай, даму деңгейі жақсы, иә, қарқынды дамуда деп айтып жатырсыз. Ал қазіргі таңда спектакльдер, қандай спектакльдер сұранысқа ие бізде? Мысалы, балаларға арналған спектакльдер болады, немесе арнайы бір көрермендер ұсынылатын, немесе сұранысқа ие спектакль туралы айта кетсеңіз. Балалар да қазір көп келеді бізге, себебі балалар ертегісі бізде жиі-жиі қойылып тұрады, іздеп келетін ата-аналар бар, балалар да бар, сүйіп көретін. Бұлай бөліп ешқандай спектакльді айта алмаймын, дегенмен барлығына дерлік менің байқағанымша көрермендер сағынып келеді. Оның үстіне карантин болды біраз жыл. Қазір қандай спектакль ұсынсаң да келе беретіндей жағдайда бар. Егер де мысалға сіздің алдыңызға таңдау қойса, кино немесе театр актрисасы деген, екеуінен біреуін таңдауыңызға жет болады. Мысалға екеуінде енді киноның да театрында өзінің бір ерекшелігі болады, өзінің өзгешелігі болады, иә? Сіз қайсысын таңдар едіңіз? Енді мен театрды таңдар едім, себебі театр ол мәңгілік, кино ол уақытша. Ол жоба да бітеді, бір киноға түсесің, екіншісіне түсерсің, күндердің бір күнінде кино да аяқталады, сондықтан да театр мәңгілік болғасын, мен театр таңдаймын әрине. Керемет. Енді осы тұрғыда сізге қояр сұрағым, осы соңғы спектакліңіз болды, иә, Жәмелі спектаклі болды. Сол қандай деңгейде өтті? Өзіңіздің көңіліңізден қандай деңгейде өткізіп шықтыңыздар ма? Жалпы өзімде барып көрдім, жақсы өтті, иә. Өзіңіздің бір ерекше тұстары, немесе қиын тұстары болды ма? Сол жөнінде бөлісе кетсеңіз. Рахмет, біріншіден уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Жәмелі спектаклі енді Шыңғыс Айтматовтың шығармасы болғандықтан оңай соқпайтыны айдан анық. Себебі... Басты рөлде сомдадыңыз, иә? Жәмеляны сомдадым. Бізде біріншіден уақыт кішкене тығыздау болды оған дайындалуға. Өзімнің көңілімнен қатты шықты деп айта алмаймын. Егер көңілімнен шықты, мен 100% керемет ойнадым десем, мен актриса емес едім. Сондықтан да енді дайындық процесте өте өзім үшін кішкене қиындау жүрді. Себебі ол жерде реквизиттер көп, костюма ауыстыратын жерлер көп, оның үстіне уақыт та тығыз. Бірақ барынша
банағы режиссердің қойған, былай айтқанда, задачасын орындап шығуға тырыстым. Енді қалған көрермен айта жатыр. Енді осы тұрғыда енді жалпы көрермен ретінде өзім ойымды айта кетсем, менің ойымша керісінше бұл жерде енді сіздер актриса болғансыз, мүмкін әр кемшіліктерін көріп тұрасыздар, иә. Бірақ та енді көрермен бойынша ешқандай кемшілік болмаған секілді. Керісінше жақсы өзіңіздің рөліңізді жақсы сомдап шыққан секілді, иә. Ең соңында енді өзіміз де байқадық, барша көрермен назарына ұсынылған бұл спектакль қошеметпене жаңағыдай әртүрлі көңіл күйменен аяқталды, иә. Сонымен қатар енді әйгерім, бұл жолда бізде спектакльде, жалпы енді театрға келетін болса, иә, театрда өзің бір ізін қалдырған үлгі тұтар жан деп өзіңіз кімді айтар едіңіз? Үш жанды немесе одан көп болса да, осы жанға еліктеуі мүмкін, осы жандай болғым келеді деген жан бар шығар сіз үшін? Негізі енді өзімнің болмысым сондай, біреуге еліктегенді аса қатты ұнатпаймын. Дегенмен енді бізде үлкен апайларымыз, әжелеріміз, былай айтқанда аталарымызға дейін бар театрда. Солардың көзін көріп өсіп келеміз, біз бақытты ұрпақпыз деп ойлаймын. Негізі бізде Бекет деген ағамыз бар. Сондай жұмысына да мығым, жауапты, әрі берген рөлді былай айтқанда менің ойымша жақсы деңгейде алып шығады, Бекет ағамды айта аламын. Одан соң Мырзабек ағамыз бар, енді өзімнің ұстазым Гүлнұр Саясатқызы бар. Сол театрға барғаннан бері, театр әлемін танығаннан бері мен ол кісіден үлгі алып, оның соңын барлығын көрсетіп, иә, тіпті кейбір жандар екеумізді ұқсатады. Гүлнұрге ұқсайсың, Гүлнұрдың сіңлісі емессің бе деп. Сол осы үш жанды айтар едім. Керемет. Жалпы енді осы көптеген байқағанымыз бойынша көптеген рөлдерді сомдадыңыз, иә, басты рөл болсын немесе басқа рөлдер болса да сомдап шыққан екенсіз. Соның арасында кейбір актрисалардан естіп жатамыз, өздерінің қаламаған рөлді сомдап жатады. Сізде бір сондай кейіпкер бар ма? Мысалға мен осы кейіпкердің рөліне мен сай емеспін деп, сондай бір тұрғыда? Негізі бізде вот деген дүние бар, бір актердің орнына сізді салат, жаңағы оның орнына ойнап шығуын керек. Осындай кездерде бір өзінің табиғатыңа келмейтін бір рөлдер келіп қалса, кішкені қашқақтайтын болады енді ондай кездер. Әсіресе жаңағы ашық киіну деген секілді. Сол тұрғыда кетімсізге, иә, өте жат, иә, олар. Иә, енді негізі актрисамын ғой, ойнай беруге болады, ойнай берем де. Дегенмен енді өзімнің жаным қаламай тұрады, маған ондай рөл бермесе екен деп те тілеп жүремін. Оның өз себептері бар ғой, әрине. Әрине, иә, әр жанның біздің қалағаны олады, өзінің бір сомдайтын рөлдері олады, иә. Керемет. Енді әйгерім, осы алдағы уақытта жоспарларыңыз қандай? Тағы да мүмкін спектакльдер көрермен назарына айтып қойсаңыз, алда қандай спектакльдер күтіп тұр? Бізде енді театрда біраз жоспар бар, бірақ театрдан бөлек, театрдан тыс поэзия кешін жасаймыз ба деп жүрміз. Одан бөлек қазір тіпті соңғы кездері ұйқысыз түндер кешіп жүрім. Сондай бір идеялар туып, оны қайда шығарарын білмей, түнімен біреулерді мазалап, таңертең оқырсың деп, ұмытып қалам мен айтпесе деп. Өзіміз жеке бір қойылым сияқты қойғым келеді. Қасымдағы өзімнің достарымен, актер, актриса, әріптестерімен бір бөлек театрдан тыс. Кішкені ізденіске жақсы. Оны енді алдағы уақыт айта жатарым. Қазір енді мойым шашырап жатыр жан жақта. Ананың бір басынан алып, мына тақырыптың бір басынан алып, неден бастарын білмей жүрмін, бірақ жақын арада керемет жаңалықтар болады деген ойдамын. Ендеше, иә, алдағы уақытта осы бір жоспарларыңызды орындап, біздің тағы да сахна төріне келсеңіз, осы міне алдыңғы жолы айтып кеткендей деп, иә. Енді әйгерім, өзіңіз көріп жүреміз, жалпы әртүрлі әлеуметтік желілерден де көреміз, иә, поэзияға жақынсыз, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, поэзиялық кеш деп. Соған орай енді көрермен назарына өзіңіздің сүйікті поэзияңызды орындап берсеңіз, иә, оқып берсеңіз. Жарайды, қазір енді ана дегеніміз бір бітпейтін жыр ғой, аналарға арнап оқып берейін. Таңертең аналарымыз көріп, көңілдері көтеріліп, күні бойы бір керемет көңіл күймен жүрсін деп. Керемет. Аналарды жұмақ дейміз, күн дейміз,
құрғақ сөзге құмармыза олғи біз. Ыстығасын ішіп алып ананың айтқан сөзін құлаққа да әлмейміз. Түнде жортсаң өзің үшін алаңдап, кірпі күлмей жататын білмейміз. Жақсы көрем жаным апа дегенді, неге осы күнде айтып жүрмейміз? Дәмін алғаш сездірген жан ауыздың, тұнығына шомылдырып қауыздың. Сөйткен жанды қуантуың үшінде керегіне, 8-ші наурыздың. Қуанады жүрсең оған еркелеп, үлгір алсаң, аз өмірін ерте кет. Жақсы көрем жаным апа дегенді, әр мейрамды күтіп жүруіне керек. Аналарды жұмақ дейміз, күн дейміз, құрғақ сөзге құмармыза ұлғи біз. Пейіл емес өмір берген адамға дүниенің қыр соңында жылжиымыз. Қош апатай деп айтуға бір күні, үлгір алмай қаларыңды білмейміз. Керемет. Барша аналарға осы поэзияңызды арнаймыз. Ендеше айгерім, бүгінгі осы келіп, студиямызға қонақ болып, өзіңіздің осы театр жолындағы сұхбатыңызбен осы бөлісіп жатырсыз. Жаңа өзіңіз айтқандай алдағы жоспарларыңызға сәттілік тілейміз. Ойлаған жоспарларыңыз оңынан болсын. Сонымен қатар театрдағы өзіңіздің жұмыстарыңызға да сәттілік тілей отырып, келесі студия төрінде тағы да сізді күтеміз. Рахмет, сіздерге сәттілік тілеймін. Рахмет. Енді